Әйел қуанса, әлем қуанат. Бүгін Талдықорғанда халықаралық әйелдер күні қарсаңында салтанатты бас қосу өтті. Түрлі салада қызмет етіп жүрген 30-дан аса қыз-келіншекті облыс әкімі салтанат сарайында қабылдады. Қанат Бозымбаев жылдағы дәстүр бойынша әйелдерге құрмет көрсетіп, мерекелік көңілдерін өсіріп тастады. Ұлттың ұятын берекенің бесігін тербетіп отырған нәзік жандардың бір тобы бүгін осында келді. Олардың қай-қайсын алсаң да ошаққа ғана қарап отырған жоқ, отанға қызмет етіп жүргендер. Кештің мәртебелі меймандарын алдымен аймақ басшысы құттықтады. Табиғат тіршілік бастауын көктемнен алса, адамзат өмір бастауын анадан алады. Қазіргі қоғамда әйел тек отбасында ғана емес, мемлекеттік және саяси мәселелерге белсене араласуда. Сіздер әр түрлі салада, мемлекеттік қызметте, бизнесте, білім мен медицина және әлеуметтік салада жемісті жұмыс істеп жатырсыздар. Әлем жұртының тең жарымы әйел. Алматы облысында 2 миллионнан аса тұрғын болса, соның тең жарымы 1 миллион 98 мыңы нәзік жан. Түрлі сала тұтқасын ұстап жүрген жетісулық қыз-келіншектердің озықтары осында. Еңбегімен елге танылған таңдаулы деген 30 арнайы шақыртылған, төрі ұсынылып құрметке бөленгендер қатарында Күләш Айтжанова да бар. Социалистік еңбек ері Алтын Жұлдыз Ленин орденін кеудесіне жарқырай таққан абыз ана сәлемін алдымен алғыстан бастады. Бәрің менің баламсыңдар. Бүгінгі ұлы мынау алғашқы көктем мерекесі құт береке әкесін бәріңе. Бастарың аман, бауырларың бүтін, шаңырақтарың чайқалмай, жаққан оттарың сөнбесін. Бірің емес, бәріңе осындай үлкен бір алғысымды жолдайым. Елменжер өркендеуіне ерлермен тең тер төгіп жүрген Арайлым Еркінбаева, Забира Дайранқызы, театр және кино актрисасы Алмахан Кенжебекова, көксулық оқу ісінің үздігі Сағынбала Төкенова да бұл кештің кейіпкері. Көктемнің алғашқы шуақты күнінде қадірлі меймандардың бір тобы алтын күміс алқа иегерлері қатарын толықтырды. Отырған көп балалы анамын. Бүгінгі алқамды, алтын алқамды Қанат Алдаберген ұлының қолынан алғаныма өте қуаныштымын. Отбасымда 7 перзентім бар. 5 қыз, 2 ұл. Балаларым менің қуанышы, күлгені, бәрі маған қуанышты. Әдемі әсерлі кеш өзгеше үрдісте жалғасты. Көктемде құлпырып отырған арулар көңілін жанды дауыстағы әуезді ән көтерді. Артынша әрбіріне мерекелік гүл себеті тапсырылды. Қамшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған.